жамбыл облысында білім беру саласында жүз миллион теңгеден астам қаражатты жымқыру фактісі анықталды ол туралы қаржылық мониторинг агенттігінің жамбыл облысы бойынша аумақтық департамент хабарлады дерек көзіне сүйенсек жас маман жобасына бюджеттен бөлінген қомақты ақша жымқырылған жобаның мақсаты колледждер мен жоғары оқу орындарын неғұрлым сұранысқа ие 100 кәсіп бойынша жаңғырту және білікті мамандар даярлаудың халықаралық тәжірибесін енгізу қазіргі уақытта қылмыстық іс шеңберінде бір қатар тергеу іс оның ішінде тиісті сараптамалар жүргізілуде олардың нәтижелері бойынша қылмыстық іс бойынша процестік шешім қабылданатын болады қазақстан республикасының қылмыстық процестік кодексінің екі жүз бірінші бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды